енді сіздерменен ә, логикалық операцияларды үйренеміз логикалық операциялар ә, бұл логикалық мәнісілер үстінде орынланады логикалық мәнісілер дегеніміз тру ямаса паз мәнісілері еді ал бұндай мәнісілерді ә, сақтайтұғын өзгерушілер логикалық өзгерушілер олар ә, бұл түрінде ә, бұл түрінде дағазаланады міне мен со бул түрінде кандай да бір өзгерушілерді дағазалаймын ә, мәйлі міне тең ә, бул түрінде бул түрінде міне ә, енді ә, бұл өзгерушілер үстінде қандай әмел орлаймыз енді әфуай салыстыру әмелдері математикадағы тең дегеніміз бар бұл сөтілерінде екі теңмен жазылады ал тең емес дегені тең емес дегені бұлай жазылады <coughs> енді үлкені үлкен болып жазылады кішісі кіші болып жазылады енді үлкен ямаса тең кіші ямаса тең дегендер былай жазылады әне осы ларды мысалларменен көрсек олардың нәтижесі мысалға екі үлкен бес десек бұл қанаттандыра ма қанатландырмай ма деген мәселе бар демек бұл қанатландырмаса жалған қанатландыраса рас деген мән шығады демек бұлардың нәтижесін біз рас ия жалған дегенді меншікілейтұғын логикалық өзгерушілерге меншіклейміз әзіме міне көріп тұрған болсаңыз п бірдің мәнісін мен ә, нәтижесін шығарып көретін болсам демек п бір жаратылған кезде трау болып жаратылып еді бірақ мына жерде ол пәлізге айланды себебі үш үлкен емес бестен соның үшін әзір мен п бірді міне экранға бір өзін жазып отырмын басқа ешнәрсе жазып жатқан жоқпын нәтижесін көруіңіз мүмкін міне жалған жалған болдып демек енді де осындай млерді мына мына тұрған жерде басқа да аменлер болуы мүмкін кіші демек мұнда рас болады бұл жерде бағанағы жазылған салыстыру мендер болуы мүмкін бес беске тең бе үш беске тең бе жалған болады тең емес десек егер онда рас болады енді бұнан кейін салыстыру әмеллерінен басқа салыстырудан басқа енді бұл енді салыстыру әмеллері әлбетте бұл жерде сан бүтін санлар болуы мүмкін не болмаса басқа да түрдегі мағлұматылар болуы мүмкін салыстырылғанда ал енді тікелей логикалық әмеллер бар тікелей яғни yani, бұлардың операндылары тек қана логикалық шама болуы керек бұлар бағана біреуі болғанда разряд бойынша деп алдыңғы сабақтарда өтіп едік енді екеуі болғанда логикалық көбейме қосынды ә, да сондай ал ә, енді бекарлауекмыну үш әмел бар <coughs> үш әмел бар яғни бұлар логикалық көбейту һәм логикалық қосу бинарамеллер яғни yani, олардың екі операнды бар а, ал мынау бикарлау амелі бұл бикарлау амелі бұл унарамел яғни yani, бұны тек қана ізінде қандай да бір мәнісі болса сол мәністі бұл бекарлайды енді мысаллармен көріп өтуіміз мүмкін мысалға өзгеру үшін алдым екіншісіне енді тұрақты мәнісда алдым іе демек бұл жалған бұл рас көбеймесі жалған болады демек нәтижесін көрсек экранда жалған шығады жалған ал егер осы жерде екінші көр мынау бұл енді логикалық қосу еі демек міне мынаағындағы операн логикалық мәнісіін берілген пал тұру нәтижесі бұның тұру шығадыіе көріп тұрсыздар енді кейінгі үшіншісі бар еді үшіншісі бекарла ол бұндай екі оперант болмайды ода бұл алдында тұрады міе демек біздерде плюс плюс дегенлеріміз бар ә, еді оны алдында ма артында тұратұғын еді а бұда тек қана міне ә, үндеу белгісі соның кейін логикалық мәнісі тұрады осы мәнісі ол бекарлайды демек міне бекарласа ә, бұл рас болады енді алдыңғы ә, әмеллеріміз бар бұны өтпей тұрғаннелғ бұлар бұған болмайды есімізде болса біздер мынандайларды өтіп едік а бұда болмайды және yani әмел болса алдына қоюға болады деп қойып жме демек енді айтып өткен әсылар бұларды анық мысалдарда бір мысалмен көріп жіберейік енді бұл жерде мәселенің мына төртінші мысалды қарасақ а ахам бұл сандар бүтін санлар берілген айтымның дұрыстығын тексерің а екіден үлкен хәм деген хәм енді хәм деген сөз бар мысалдарда ямаса деген сөз бар хәм деген бұл көбейту логикалық ямаса болатын болса ә, логикалық қосу егер бір жерлерде емес деген сөздер болса онда логикалық бекарлау болады демек осы мысалды оралап көреміз значит оны жазып алсаңдар болады енді бұл жерде маған ә, мен үшін ә, бір біреуі жеткілікті логикалық өзгерушілер енді маған Bütün sandığından gelin, a ah, hem bana 2 yıl gerek. Şimdi, yani 8'tir diye bulardık. Kırt yani, ana, birinci bütün sandığı kırtın dediğin bulacağız, koyayım. Demek ne? A'nı kırttım. E, top sonday. E, bunu da, ikinci sandığı da демек таяр болды а асанлар кірітілді енді п бірге жаңағы мысалдағы шартты қоямын мысалында мында шарт бар еді а берілген а берілген а үлкен ден деген одан кейін хәм деген еді хәм деген белгі енді бұндай болады м б кіші олмаса тең үштен еді ямасы тең үштен енді бұны скобкаға алу негізінде шарт емес себебі бұл көбейту амилі бұл салыстыру амильдерінен кейін орынданады себебі бұлар бүтін сандар ну сонда алып қойса бұл ешқандай зиян етпейді демек енді бірді нәтижесін көреміз не болады демек бір екеуіне мәнс береміз міне біріншісіне мысалы алты екіншісіне сегіз берсем жалған шығаыр енді бұны тексеріп көруіміз мүмкін алтыны берсек дұрыс рас мына сегізді берсек үштен кішкентай сегіз үштен кіші болмаса тең бұл жалған демек рас жалғанның берсе жалған